Құрметті көрермендер, 4-ші ақпан дүниежүзілік қатерлі ісікке қарсы күрес күні. Осыған байланысты студиямыздың қонақтары бар. Танысып болыңыздар. Анар Тулеева, Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің онкология кафедрасының ассистенті және Маржан Айтмағанбетова. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің онкология кафедрасының ассистенті. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Таңғы көңіл күй. Бүгін енді біз осы бір айтулы күнге орай, жалпы қазіргі уақыттағы облысымыздағы деңгейге, жағдайға, ахуалға бір шолу жасап, тоқталып өткенімізді дұрыс көрдік. Өйткені жалпы статистикалық мәліметтерге сүйенсек, солтүстік Қазақстан және шығыс Қазақстан облыстары осы қатерлі ісік аурулармен күрес бойынша көш бастап келеді деген ақпараттарды естіп жатамыз. Дегенмен де алысқа кетпей өзіміздің облысқа тоқталсақ, иә, біздің облыста, Ақтөбе облысында қатерлі ісік аурулармен күрес жұмыстары қандай деңгейде жүргізіліп жатыр? Бүгінгі ахуал қандай? Анар ханым, бастамас бұрын айтқым келеді, осы СМИ бағдарламалар, ақпараттық мағлұматтардың бәрі қазіргі таңда халқымыздың дер кезінде өзінің денсаулығына көңіл бөліп дәрігерге қаралуына, онкологиялық күдіктің жақсы іс нәтиже беруіне септігін тигізуде. Өткен жылы біз 80%-да бірталай біраз жұмыс жасадық. Енді жалғастыратын болсақ, мен ойлаймын, Маржан Алтынбекқызының үлесін қосар. Статистика бойынша Ақтөбе облысында 2023 жылы 1890 адам бірінші диагноз қойылды қатерлі ісікпен. Соның ішінде 459 адам қайтыс болды. Жалпы Қазақстанды алатын болсақ, 2022 жылы Глобакан дейтін бізде жалпы әлемдік онкологиялық зерттеу агентство бар. Соның зерттеу мәліметі бойынша Қазақстан Республикасында 36 мың адам тіркелген және 20 мың адам қайтыс болған. Ал Ақтөбе облысы бойынша 1890 адам бізде тіркелді жаңа қатерлі ісікпен. Соның ішінде 453 адам қайтыс болды. Ең бірінші орында әйелдер арасында сүт безі қатерлі ісігімен, бірінші орында ұстап тұр 28%-мен, одан кейін асқазан қатерлі ісігі және үшінші орында өкпе қатерлі ісігімен. Өлім бюджетін бойынша сондай білімет, бірінші орында өкпе обыры, екінші орында асқазан обыры, үшінші орында тоқшек обыры. Бұл ер адамдарда, ал әйел адамдарда бірінші орында асқазан қатерлі ісігі, екінші орында өкпе обыры, үшінші орында жатыр мойны қатерлі ісігі болып тұр. Қатерлі ісікті жалпы пайда болуына әсер ететін ғылыми дәлелденген факторлар бар ма? Факторлар бар. Олар бірінші химиялық канцерогендер. Оларға біздер айтамыз афлатоксиндер, темекі түтіні, алкоголь, асбест сияқты химиялық заттар жатады. Және физикалық канцерогендерге бұл ультракүлгін сәулелену жатады. Ал биологиялық канцерогендерге оларға неше түрлі инфекциялар, соның ішінде жаңағы вирустар, бактериялар, паразиттер жатады. Вирустарға тоқталатын болсақ, мысалы асқазан қатерлі ісігін тудыратын хеликобактер пилори вирусы, бауыр қатерлі ісігін тудыратын вирус гепатит В, С вирусы және де жатыр мойын қатерлі ісігін тудыратын адам папиллома вирустары жатады. Осы вирустар қатерлі ісікке тудыратын тип болып саналады бірінші орында. Негізі расында да енді аурумен күресу емес, оның алдын алу қашанда маңызды әрбір азамат үшін, иә. Дегенмен де жалпы диагнозды ерте біліп уақытылы ем алу үшін біз аурудың қалай алдын аламыз? Анар ханым, өзіңіз толықтырып өтсеңіз. Иә, келтіретін болсақ, біз ертеңгі күні ашық күн онкологиялық тұрғыда ашық күн жариялап отырмыз. Кез келген халық азаматы өзінің денсаулығына көңіл бөліп келіп қаралғысы келсе, біз қабылдап зерттеу жүргізуге дайынбыз. Соған байланысты және де біз осында ем шаралар жасаймыз, бағыт бағдарламалар береміз, ақпараттық құралдарға информация береміз жан жақта және де телеарнаға қатысамыз. Сонымен қоса скринингтік бағдарламалар. Әрине 40-тан асқан әйел адам, ер адам барлығын жергілікті амбулаторлық емхана арқылы шақыртуменен зерттеу жасап, ерте анықтауға өзіміз үлесіміз қосудамыз. Соның арқасында көптеген ісіктердің жаңағы қатерлігі айналмай тұрған кезде, қатерсіз түрін немесе қатерлігі айналып алғашқы сатыда болып жатқан кезде анықтап дер кезінде емдеп жатырмыз. Бұл ауру негізі көбінесе енді ересектер арасындағы ақпараттарды беріп өттіңіз ғой, ал балалар арасындағы ахуал қандай бүгінгі таңда? Бір қосып кететін мәселе бұл әр жылда 20%-ға онкологиялық аурулар
үлесі өсуде. Әрине кішкентай балдарда обырмен ауру шандығы жоғарылауды. Енді кішкентай балдардың ауру шандығы, бұл енді кішкене ақпарат толықтай зерттеп, толықтай жауап беруге әрбір ғалым қиналуды. Көп жағдайда тұқым қуалайды деген фактормен, себеппен біздер толықтай келсеміз. Әрине, ата-ананың денсаулығы бала дүниеге келтіруге жоспарлауда, өзіне үлесін қосуда. Сондықтан бірінші ретте ата-ананың денсаулығына көңіл бөлу дұрыс деп ойлаймыз. Өйткені балаға берілетін генетикалық мутациялар осының бәрі баланың жас өспірім деңгейде анықталатын обырларына келтіру мүмкін. Ал біздегі осы балаларды емдеу жұмыстары бойынша облысымыздағы медицинаның мүмкіндігі жетіп жатыр ма? Бұл жетіп жатыр. Жалпы облыстық балалар ауруханасында гематология және онкология бөлімшесі бар. Сол жерде ем алып жатыр. Ал диагноз қиын болған жағдайда немесе тағы операциялар керек болса, онда орталық Астана облысына немесе Алматы облысына біз жібере аламыз. Түсінікті. Және білгім келетіні, жалпы бұл қатерлі ісік ауруы ер азаматтар, әйел азаматтардың арасында, қайсысының арасында көп дендеп тұр қазіргі уақытта? Жаңа айтып өткенде, ер азаматтардың арасында ең бірінші орында асқазан қатерлі ісігі, өкпе обыры, тоқ шегірағы обыры жатады. Әйел адам арасында бірінші орында сүт безі обыры, жатыр мойын обыры және тоқ шек обыры жатады. Енді бұл аурумен күрес жұмыстары бойынша 4-ші ақпан арнаулы бір күнді белгілеудің өзінің мақсаты бар. Осы күнге орай жалпы қазіргі уақытта облыста қандай шара ұйымдастырылады? Түсіндірме жұмыстары жүргізу мақсатында? Ертең ашық есік күнін ұйымдастырып отырық. Барлық онкологиялық специалистер шақырылады. Медициналық орталықта 2-ші этажда поликлиника бөлімшесінде болады. Онкохирург қабылдайды, онкомамолог болады, онкогинеколог, онколор сияқты дәрігерлер болады. Солардың қалалық несіне приемына бәрін шақырамыз. Егер жаңағы сондай жалпы адамдарға біздер онкологиялық аурулардың ерте симптоматикасын бізге үйретуіміз керек, біз көрсетуіміз керек, бізді сол симптоматиканы бар адамдар білген кезде ғана бізге келеді. Сол үшін сол орайтанда біздер шақырамыз. Адамдардың бәрінде приемға келсін, қаралсын. Тегін түрде өтеді. Тегін түрде өтеді. Бұл шара бір күнге жалғаса ма? Тек бір күн болады шара. Несі бетпейді, сенбіге қойып жатсыздар. Бәлкім жұмыстан бөлек күні деп әлде неліктен? Себебі бәрі адамдар жұмыс күнді келе алмайды. Приемға сол үшін сенбі күні қойып жатырық. Жалпы енді адам өзінің қандайда бір ауруға шалдыққаны жөнде бірден біле алмайды ғой. Бұл енді тікелей тексеріс жұмыстары барысында жүргізіледі. Жалпы біз осы бір қауіпті ауруға душар болмас бұрын әрбір адам медицина жағынан сауатты болуы маңызды. Әрине, дегенмен де күнделікті бір дағдыға қоятын болса, қаншалықты дәрігердің қабылдауына дағдылы түрде бару керек? Скрининг бірінші міндетті түрде. Скринингтің өзінің уақыты бар. Оны біздер айтып жатырық. Мысалы, сүт безі қатерлі ісігі болатын болса 40 жастан бастап, әрбір 2 жыл сайын 70 жасқа дейін шақырамыз. Келесі жатыр мойын қатерлі ісігі 30 жастан әрбір 5 жыл сайын 70 жасқа дейін шақырамыз. Тоқ ішек, тік ішек қатерлі ісіктеріне 50 жастан бастап интервал 2 жыл 70 жасқа дейін шақырып отырамыз. Бұлар скрининг, бұл кезде науқасты адамдарда ешқандай шағым жоқ. Ол скрининг кезінде анықталатын ауруы мүмкін. Ал егер басқа бір шағымдар пайда болса, әрбір нозологияға байланысты ол міндетті түрде науқас келу керек. Түсінікті. Қымбатты көрермен, дәл осы тұста да біз көрермендерімізді осы ашық есік күніне шақырғымыз келіп отыр. Арасында да ауырып емізденгенше ауырмайтын жол ізде дейді. Сондықтан да дәл осы жалпы ауруға шалдыққаннан кейін емес, аурудың алдын алу үшін қазірден бастап дағдылы түрде әрекет жасау бүгінгі қоғамның, бүгінгі қала тұрғындарының мойнына жүктелген маңызды міндеттердің бірі десек те болады. Сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Шараларыңыз ойдағыдай жүзеге ассын, жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Сіздерге.